ресей коронавирустың жаңа түрі омикронға қарсы вакцинаны он күнде жасай алады мұны мәскеудегі гамалия орталығының директоры академик александр гинсбург мәлімдеді дегенмен оның сөзінше бұндай екпені тіркеу үшін құжат рәсімдеуге шамамен бір жарым айдан 50 күнге дейін уақыт кетеді екен айта кетсек осыған дейін американың Pfizer және модерна фармацевтикалық компаниялары COVID-тің жаңа штамы тарап жатқан шақта өздерінің вакциналарының құрамын өзгерте алатынын айтқан еді кейбір мамандардың ойынша аса жұқпалы омикрон қазіргі вакциналардың иммунитетті қорғау күшіне төтеп беруі мүмкін